АКШ-тың Флорида штатында дала өрті 300 гектарға жуық орманды күлге айналдырды. Жалын тұрғын үйлерге таяп қалған. Осыған байланысты билік 100-ге жуық отбасын қауіпсіз аймаққа көшірді. Жапа шеккендер туралы әзірге нақты дерек жоқ. Сонымен қатар от қоранған аймаққа баратын жолдар жабылған. Жергілікті арналардың мәліметі бойынша оттың тұтануына аймақтағы қуаңшылық себеп. Қызыл жалын бірнеше айдан бері толас таппай тұр. Бізге оттың жақындап қалғанын ескертіп, бір жарым сағаттың ішінде бұл жерден көшіп кетуіміз керек екенін айтты. Мал мүлкімізді көлікке тиеп дайын тұрмыз. Біз үшін ең бастысы басымыздың амандығы.